Баршаңызға сәлем. Сіздермен бірге Жансая. Бүгін біз түріктің салмасы бар осындай өте керемет жұмсақ булочкалары ачыманы жасайтын боламыз. Дәмі өте ерекше, міндетті түрде жасап көріңіздер. Менің арнамда түрлі видеолармен бөлісетін боламын, сондықтан жіберіп алмас үшін подписаться кнопкасымен қоңырауды басуды ұмытпаңыздар. Ең алдымен бұл булочкаларды жасау үшін бір ыдысқа жылы сүтпен жылы суды қосып, оған бір ас қасық ашытқы және де 2 ас қасық қантымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Кейін осы араласқан массамызға 2 ас қасық тағы да ұн қосып, оны да түйіршіктерін қалдырмай жақсылап араластырып аламыз. Осының бетін пленкамен, пищевой пленка дейді ғой, сондаймен жауып 15 минутқа ашытуға қойып қоямыз. Кейін 15 минут өткеннен кейін қалған ингредиенттерді, яғни бір жұмыртқаның ағын, сұйық майды, яғни менде күнбағыс майы растительный, соны қосып жақсылап тұрып араластырып аламыз. Сосын одан кейін біз електен алдын ала өткізілген ұнымызды бөлікке бөле отырып, нанымызды илейміз. Яғни қамыр пайда болғанша жақсылап тұрып илеп аламыз. Қолға жабыспайтын қамыр пайда болуы қажет. Ол қамырымыз дайын болғаннан кейін, міне видеодағыдай қамыр дайын болғаннан кейін бетін жауып, жылы жерге 1-1,5 сағат көтерілгенше қойып қоямыз. Осындай міне видеодағыдай өте жұмсақ қамыр пайда болу қажет. Осы қамырымызды біз 2 бөлікке бөліп жаятын боламыз. Яғни ең бірінші жақсылап бастыртып аламыз да, оны 2 теңдей бөлікке бөлеміз. Бір бөлігін жеке алып қоя тұрамыз да, екінші бөлігін біз міндетті түрде қолмен жаюымыз қажет. Яғни оқтаумен емес, осылай видеодағыдай қолымызбен созып жаямыз. Жұқа етпей 1-2 сантиметр қалыңдықта жаюымыз қажет. Яғни ол жыртылып кетпеуіңізді бақылауыңыз қажет. Осындай видеодағыдай етіп жайып аласыз. Кейін осы жайған нанымызға біз бөлме температурасында еріп дайын болып тұрған сары майымызды барлық бетіне жағып шығамыз. Барлығын бетіне бір келкетіп жағып алғаннан кейін видеодағыдай ұзындықта қамырымызды бөліктерге бөліп аламыз. Әр бөлігінің ортасына салмасын салып, менде сыр, яғни сол салмаларды салып, екі жақ шетін бөгетін боламыз. Барлығы видеода көрініп тұр. Барлық ұзын бойынмен салмасын салып шыққаннан кейін видеодағыдай етіп барлық жерін бүгіп, яғни салмасы шығып кетпес үшін бүгіп аламыз. Кейін оларды орайтын боламыз, яғни видеодағыдай айналдырамыз қамырымызды, бір сөзбен айтқанда. Жақсылап тұрып барлығын айналдырып алғаннан кейін екі шетін бір-біріне қосып қоямыз. Осындайғы барлық булочкаларымызды жасап алғаннан кейін духовкада 180 градуста 20-25 минут пісіріп аламыз. Міне видеодағыдай өте керемет ачма булочкаларымыз дайын болады. Ас болсын. Видеоға міндетті түрде лайк басуды ұмытпаңыздар.